жақсы қазір сол үлкендер біз соны үлгі болатындай қазір үлкендер қалған жоқ сол үлкендердің сәл аз да болса бір үлгісін көрсетейік деген ойда жиналып отырмыз бүгін сіздерге рахмет осылай келісіп Тараздан Анаргүл апай Райхан апамыз Маңғыстаудан осылай келіп жаңадай келмесеңіздер де келгендей төрде отырсыздар қош келдіңіздер деп айтайын сіздерге де осында бүгінгі мынау әжелеріміз біздің жексенбі күні жиналатын күніміз ғылым мектебі сабағы болады осы жерде енді бүгін біз жалпы осы бір жұманы әдейі әже мектебіне деп арнап тоқтап кетсек деп бүгін бастап жатырмыз енді бүгін тікелей тиктокқа шығатындай сондай жағдай бар екен енді біз үлкенбіз оны білмейміз жастар көмегімен осындай бір үлкен бір іске қадам басамыз ба деп отырмыз енді алла сәтін салып құтты болсын енді көбінесе біздің қарияларды кезінде ата бабамыз біздің ата жолымызда да біз ата бабаларымыз кезінде үлкендер ерекше сыйлаған ғой төрге отырғызған сол қариясы бар үйдің қазынасы бар дегендей бүгінгі мына осы тақырыпқа ары қарай жылжылатындай әртүрлі салада саланы қамти айта отырып әр әженің мінезін қалыптастыру жалпы енді бізді көрген әжелеріміз қандай болды біз енді сәл 60-тан асқасын мен жасым 64-те біз әжелерді көрдік енді бізден кейін әжелер артымыздан келе жатыр 50-45 енді 60-қа жақындап қалғандардың көрмеген әжелер көрмегендер де бар сол осы жерде біз енді халыққа осы жөнінде қозғай отырып оларда осы неге шақырсақ деген ойымыз бар бізбен бірге отыра осы қазіргі үлкендерге бір үлгі болатындай бір бастау болса екен деймін осы жерде міне тараздан қосылып отырған анаргүл апайымызға райхан апамызға маңғыстауға бізге қосылып осы жерде өз ойларыңызды айта отырсаңыздар деймін енді осы жерде бүгін кішігірім бастауымызды бастап кетейік сол сізге тараздан анаргүл апай ең үлкен осы сіз ау деймін осы жерде осы қандай үлес қосуға болады не істеуге болады осы жерде айтып кетсеңіз айта беріңіз менің енді қош келдің бүгінгі алла ісіңізге береке берсін мына жас ұрпақтарға осы лайықты тәрбие берейік бұрынғы ата бабаларымыздың салт дәстүрін ұмытпайтындай осы қайтадан жаңғыртып жас өспірімдерді бұрынғы ата бабаларының қандай болған дәстүрін ұлттық киімдері қандай тәрбиесі қандай болған соны біз дәріптеуіміз керек деп ойлаймын міне бүгінгі кездегі әжелеріміз қандай еді оны білеміз кітаптарда оқып жатырмыз бұрынғы ескі киноларда да көреміз әжелер отырып алып үлкен кішілерге немерелеріне ұл қыздарына жаңағы үйге келген қонақты күтіп алу үйге кіріп шығудың өзінің тәрбиесі бар үлкен кісіге үлкен құрмет кішіге ізет асты қалай ішу керек оған қандай дұға айту керек қандай тірлік бастағанда да бісмилла деп айту керек деген сияқты осындай қарапайым тәрбиенің өзін әжелер істігуді қыздарға ой ойтуды өздері көрсетіп үлгі болатын ал енді қазіргі заманда енді заман өзгерді ендігі ата аналар күн көрістің қамымен азаннан кешке дейін жұмыста жүреді оларға да бір жағынан істеуге болмайды бала шағаны асырау керек тұрмыс жағдайын жөндеу керек күн көріс керек қатарларына қарайды ал енді балалар не істейді өсіп жатқан ауылдағы ұл қыздары мектепке барады келеді оқыса оқиды сабақ оқып болғаннан көшеде ойнайды әйтпесе қазір тәрбиелеп жатқан қолдағы телефонмен телевизорда мультфильмдер шетелдің мұндағы көретіндердің бәрі шетелдің тәрбиесі жақсы апай ата бабамыздың салт түрлерін бәрін ұмытып жатыр сондықтан мен өзім немерелеріме де мына ауылдасты жас балалар болсын бұрында мектепте өзім жұмыс істедім соның өзінде мен сол арнайы бір күнді осы мына сенбі күнгі күнді осы балаларға арнайтынмын себебі балалар ата ананың өзі шақырған апта айын екі үш айда бір шақыратын адам жинаса келмейтін соны байқап кейбір балалардың тәрбиесін көріп бізді кім жаратты десең біз маймылдан жаратылдық дейтін соны түсіндім дағы мен бұлармен бір жұмыс жасайын деп оларға ақылақ мінез құлық тәрбиелеу сонымен әдейі
жаксы экен. Барлыгы кирет. Эмнен кийин барып, келеси саты биз иманды балдарыбыз деп, мына бизди жараткан Алла экен, пайгамбары деген ким экен. Жаксы апай, жаксы. Буну апай, Анаргүл апай. Я жақсы айтып отыр. Жақсы. Аға, жақсы апай. Жақсы апай. Жақсы апай, өте жақсы айттыңыз, Анаргүл апай. Сізден алар көп екен, оны келесі неде дайындықта айтар жатармыз. Енді келесі сөзді осы отырған астаналық пен төрінде басталған бұл енді тікелей эфир тиктоктан. Баянсу сізге берейік енді осы жерден. Сосын Райхан апай, сіз дайын отырыңыз. Баянсу. Бүгінгі әже мектебінің қосары бар ма елге? Керек па, жоқ па? Бисмиллахиррахманиррахим. Міне бүгін үлкен істің басын бастайын деп отырмыз. Алла тағала бізге аруақтар оңдап, Алла тағала қолдап, осы ісіміз алға бассын. Енді керек нәрсе, біз өзіміз міне жасымыз келіп жатыр, осы ата жолына келіп көп нәрсені осы жерден меңгеріп жатырмыз. Міне абай мектебін ашуға біз Абайдың 45 сөзін талдап жатырмыз, осы ғылым мектебін бастап жатырмыз. Оған енді ол кісінде өлеңдері Абай атаның бәрі Құраннан алынған. Сондықтан мына жерде қазір біз енді бірінші әрбірсіміз бастағанда өзіміз немерелерімізге бисмиллахиррахманиррахимді айтқызамыз. Сосын ұят болады, жаман болады, үшінші обал болады. Сондай сөз айтып енді тәрбиелеуіміз керек. Бұрын бізді сөйтіп тәрбиелеген әжелеріміз. Соны қазір ондай сөз айтылмай қалды ғой, айтылған жоқ. Бісмілләні де айтылмайды дастархан басына келгенде. Сондықтан бұны айту керек, жаңарту керек. Еліміз қазір ақыр заман белгілері ғой, мына қиямет қайым. Сондықтан біз бұл көтермесек бұны кеш келетініміз ғой, осы 70 жыл. Сонымен айтарым бар көрермендерге, әже мектебінің орны алар орасан. Орасан, иә. Иә, енді осы жерде Атырау, Маңғыстауға берейік Райхан апамызға. Сіз не қосасыз? Сөз. Құрметті әжелер, осыны естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Амансыңдар ма? Денсаулықтарың жақсы ма? Сәттілік тілеймін сіздерге. Әмин. Өте тамаша, орынды мәселе қозғалып жүрсіздер. Мен де енді пікірімді айтайын. Енді тақырып деген өте маңызды тақырып екен. Айтамыз, қартты енді сыйлау ғой, бұл жерде ең бастысы қарт адамды. Бұлардың өмірлерінде мысалы қаншама өмірлері сыр тастады, қаншама көлікті тозып тастады деген сияқты. Міне енді осындай әңгімеге келгенде балалар көбіне ой енді осылай да осылай деп теріс қарап онша тыңдағысы келмейді. Неге тыңдағысы келмейді? Себебі қарттарымыздың өзі ұстыны, сөзі, жүрген жүрісі, амалдары ондай қарттыққа ұқсамайды қазір. Мен өзімнің өзімді алдым мысалға. Мысалы адам қарт болғасын бір қарттық мінез болу керек, бір қаһар болу керек, бір мейірімділік болу керек, немесе бір салмақты болу керек, тағысын тағы сондай бір мәселелер түгіл көзімізден көрініп тұру керек, жүрген тұрғанымыздан көрініп тұру керек, бірақ өкінішке орай бұны біз өзімізден көре алмай отырмыз. Соның өкініші, соның бір несі атамызды біздің өте қиын жағдайға келіп жатыр. Қарата алмай отырмыз балдарымызды, шыдамайтын дәрежеге жетіп жатырмыз. Осының барлығын жөндейтін, осының бәрін жолға салатын біздің әуелі Алла қалай ерте ата баба деп ұстап отырған ұстанымыз бен біздің ата жолымыз. Осы жол Алланың берген бір керемет жолы. Осыған аяғымызды салып, арқамызды шегендеп, жүзімізді соған қаратып, күнде күнде тұғамызды әпілеп отырмыз. Мен енді рәсіне жетіп жатыр, үлкен дәрежеге көтеріліп жатыр. Аллаға шүкір, бірнеше әжелер басын көтерді, ұрпақтарын жайлап реттеп жатыр. Енді бәрібірден бола қоя ма? Әркімнің тағы да әртүрлі, біреуі қысынайын деп тұр, біреуі сынуға жақындап
Әлбетте бір ақылды баласы сандыққа салып қойған екен. Сондай соның қасының айтқан жолы ғой енді. Керек болып, сол кезде қанға ақыл айтып, манағы сандыққа тығып қойған 60-тағы кісіні алып шығып, бүкіл елді ақшасынан шамашылықтан алып қалған екен ақыл айтып дейді. Сондай дәрежеде болайық. Рахмет. Енді осы астаналықтарға берейік. Осы жерде баян отыр Астанадан. Қосарың бар ма? Осы әжелікті неден бастауға болады? Ең бірінші құтты болсын. Осы әже мектебі. Өзім енді айта кетейін. Осы ата жолын кездестіргеніме, шүкіршілік етемін. Өйткені менің осы жасым сол жасқа келгенде кездестір ғой. Мен енді айтуға ұят. Қазір біз қандай қалде жүрдік. Қандай киім киді, қандай сөзіміз қандай болды, соны мойындап, барлығымыз осы қазақ халқының әжелері, апалары, жастары болсын, біз қазір мойындауымыз керек. Ата жолын, ата жолында енді Тоқберген ағай, Айнұр барлығы шығар жолын айтып отырса да, біз оны тыңдап жатқан жоқпыз. Негізі қазір біздің жағдайымыз дабыл қағатын жағдай. Соны біз қазір халыққа осы әже мектебі арқылы болсын, мені ғылым мектебі, ол бұл жерде ғана ашық емес қой, ағай Тоқберген ағай 20 жыл болды осы дабыл қаққанымызға. Қазір біздің дабыл қағатын жағдайымыз ең бірінші осы ата жолының дәріптеп атқаны, осы әже мектебі неге ашылып атыр, ол киімнен басталады екен. Киімсіз біздің деніміз сау болмайды, сөзіміз дұрыс болмайды. Әлемді Алла тағала сөзден жаратты дейді ғой. Сол енді мына сөзіміз түсілмесе еліміз түзілмейді екен. Менің қосарым сол. Соның шығатын жолының ең бірден бір менің қосарым. Бұл біз бұрын ауыз әдебиеті болды, қазақ әдебиеті болды ғой. Әрі керекте біздің осы әжелеріміз бәрі меңгерген ғой. Ай дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Заманға кез келдік қой. Сондықтан ең бірінші мына дәретпен киім, киімнен кейін менің тек қана қазір қосарым осы біз қазақ әдебиетін, ауыз әдебиеті болса да біз тастап кеткенбіз. Онсыз қазір болмайды, өйткені біздің сөзіміз қысқарып кеткен. Біз нақыл сөзді де түсінбейміз, қазір ұзын сөзді де түсінбейтін жағдайда душар болдық біз. Бірімізде шұбар тіл болса, бірімізде біз сөзімізді айта алмаймыз. Ал енді мынау қазақ әдебиеті неге керек деп отырғаным, бұл біздің тарихымыз ғой. Тарихта мынау Абай, қазір Абай атамыздың 45 сөзін енді бұдан да әрі керекте басталды, осыдан 5-6 бұрын. Неге? Өйткені ондағы қиын сөз бізді, қиын өте сөз бізге қуат береді екен. Содан айырылып қалмайық, осыны жалғастырайық деп осыны ғана қосқым келеді бүгінге. Жақсы. Енді Тараздағы Анаргүл апай сізге сөз берді. Қосарыңыз бар ма? Анаргүл апай. Менің пікірім енді осы, дұрыс айтып отырсыздар, барлықтан пікірлеріңізге қосыламын. Бізге қазір әжелердің жауапкершілігі артып отыр. Міне біз әрі әжелерді жас мінекей болашақ әжелерге де ақыл айтуымыз керек. Әрі мына жас өспірім балаларды да дұрыс жолға, дұрыс ата бабамыздың салт дәстүрін үйретіп, соларды тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан әжелердің жүгі ауыр болып отыр, жауапкершілігі көп. Сондықтан осы мектептің рөлі үлкен, зор, мағынасы сондай халыққа пайдалы болады деп мен соған сенемін. Егер осы әрі қарай жалғасса, дұрыс болады деп ойлаймын. Жақсы. Енді оған халықтан... Енді оған халықтан біз енді тікелей шығып отырған жай емес, халықтан да бір өздерінің пікірін, ұсынысын естектеп, әдейі мына тікелей эфирге шығып отырмыз. Рахмет сізге. Айтарларыңыз болсын көбірек, хабарлассын. Ал енді осы жерде отырған... Табылады деп ойлаймын. Ал енді Райса, сізге бердік сөзді апайға. Амансыңдар ма? Құрметті қауым. Енді осы әжелер мектебін көтеріп отырғанымыз өте дұрыс. Себебі осы қазіргі біздің заманымызда мына құлдырап тұрған, қаралық басып тұрған, азып тұрған заманымызда әжелерімізді жаңартуымызға тура келіп тұр. Өйткені бізге
жастарымызга тәрбие үлгү керек. Әжелерден алатын біз қайтадан сон бұрынғы өткен замандағы ақ әжеге айлануымыз керек. Ақ кимешек киіп, өз үстімізге киген киіміздің өзі үлгі болады халыққа. Жастарымызға былай жастарымыз қазір біздің ақылды, бірақ тәрбиені дұрыс ала алмайды тұр. Ал енді жастар көшеден әжелерді көргенде кимешек киген жаратады, жақсы да көреді, құптап та жатыр. Бірақ оларға толықтай бізден қуат қосып жатқан жоқ әжелерден. Біз әже боп, ақыл айтып, тал бесіктен басталады дейді ғой тәрбие. Сондықтан әжелер немерелерін арқалап, ертектерін айтып, балалармен, немерелермен айланысу керек. Келіндерге үлгі болар. Үлгі болуымыз керек. Осы үлгі болудың амалын жасауымыз керек қазіргі заманда. Жақсы, Райса апай айттыңыз. Енді мына жерде жаңа қарап атқандардан қарасақ, киімдеріңізді әдемі екен деп айтып жатыр. Өте жарасымды. Енді бұл жерде айтып кетері, енді тікелей эфир болғасын, осы апаларымыз осылай, өзім де осылай жүремін. Үйде де осылай, жуырда бір келіншек келіп айтады, сіздер үйде де осылай жүресіздер ме деп таң қалып отыр да, әдемі екен деп. Сондықтан бұл ең бірінші әженің үлгісі ол киім болып тұр, иә? Көбінесе біз далаға шыққанда сіздер әртіссіздер ме, ән айтып келдіңіздер ме деген сұрақ жиі естейміз. Бұл жерде әже болудың рөлін ойнау екінің бірі ойнай алмайды. Енді сол кезең бізге беріп тұр Алла Тағаладан. Кезінде біздің әжелеріміз өзінің күндер өмірмен олар оны ойлаған жоқ. Бірақ та сол Алла Тағала солай сана өздеріне солай не керемет сондай бір қалай айтайын енді даналық берген ғой әжелерге. Абай атаның әжесі қандай болған, ол Абай атаны қалай тәрбиелеген, осы жерде менің оқушыларым да қарап отыр екен, Мәруа мұғалім ба деп сұрап жатыр, рахмет. Енді осы жерде жалпы енді мұғалім болғасын, біз ана болғасын, бәріміз мұғалімбіз. Енді әже болғасын, бұрынғы мұғалімнен де ізденіс көбірек керек. Көбірек оқу, жаңа айтып отыр ғой, көп оқу керек. Әдебиет кітап қазақ әдебиетін оқу керек, ертегілер, даналық. Енді бүгінгі сабақта біз жалпы осы қалай ары қарай болады деп ойлап отырсақ, келесі сабақта біз соның үлгісін күнделікті көрсетуге тырысамыз. Осы жерде не қосарларыңыз бар ма? Бар. Ал енді осы 2 жыл болды, осы өнер мектебі, ғылым мектебін ашылғанына Марван осы жерде бастап өнер мектебі, өткені бізде өнеріміз тастап кеткен халықпыз ғой. Осы да мына жүннен ең қасиетті қазір қанша ауруларға ем. Сосын мынау шеберлік тігін несі осы жүнмен өте көп байланысты. Енді қасиеттерін айтып жатсыздар ғой. Осы қол өнері. Жаңағы енді әдебиетті айтып, бұрын бізге қиссаларды, эпостарды, осы жырларды бәрін ата-анамыз бекер таңдап, бүгін шежіресін деп ер төстікті, Қобыланды батырды, Алпамысты, тіптен Манас батыр жыршыға дейін бізге кезінде оқыққаны енді ғана түсініп отырмын. Біз сонда тарихымыздан қуат алған екенбіз. Сөзден, қиын сөздерден, астарлы сөздерден қуат алып, біздің деніміз сау болған екен. Иә. Енді мінекей біз оянып отырмыз ғой. Енді кәдімгідей осы оян қазақ болып жатырмыз біз. Осы қазір біз әжелердің бастамасы. Соның ішінде мына қолөнер енді өз басынан өтті ғой, енді сонда ұйқылау келдік қой. Келгенде осы қолөнер арқылы енді мен біздің жасымызға байланысты мына тазару, ақталу дегенді жол жоба, әркімнің жол жобасын алып осы тығырықтан шығу жолы ғой. Осыны Алла Тағаламыз мына қазаққа беріп отыр екен ғой, шығу жолын. Жаңа бағана неге дабыл қағып жатыр енді 20 жылдан аса Тоқберген ағай. Соны мына қолөнерді тастап кеткенбіз, сол қосарым мына қолөнерге әр үйге бару керек осы қолөнер. Иә. Осы жерден басталып енді келіп үйреніп жатырмыз ғой, киіндік, дәрет алдық, кейін жерлерге барып жатырмыз, оны айтпай кетуге де болмайды. Зікір салынып жатыр, ол да қуат. Әлемді тазарту, қуат қосушы ең үлкен мына зікір, бірақ оны енді бізге сіңіру үшін мына киім, тазалық, мына қолөнері, өнер, соның барлығының үлгісі осы ата жолында осы аққу сұңқырлары арқылы үйретіліп жатыр, оны ашық айту керек. Соның енді қазір мынау енді басқа қалалармен сұхбаттасудың қазір енді жаңа несін бастап жатырмыз, өйткені қазіргі заманға байланысты ғой. Біздің заманымыз алтын ғасырға
айтуымыз керек та, ашық біз алтын ғасырға көшіп жатырмыз, бірақ алтын ғасырдың қуаты басқа. Ол қуатқа біз шыдау үшін, аман-есен өмір сүру үшін, әрі қарай біз өмірімізді мынау жалғастыру үшін, әжелерге аман қалу үшін, әрі қарай ұрпақ тәрбиелеу үшін соның көптен бірі мынау өте маңыздысы қолөнер екен. Біздің өміріміздің әрі қарай жалғасуы осыған қарап тұр екен. Өткен біздің әжелеріміз ұзақ өмір сүрді ғой. Бір мінездерін меңгерді. Соның ішіндегі мынау бірден бірі осы қолөнер. Сосын еңбек осында қызмет жасап отырмыз ғой. Оны да қоса кетейік. Қазір енді осылай енді оянып жатырмыз ғой. Қанша әжелер осы бізге үлгі болып жатыр ғой. Сіздер біздің алдымызға келдіңіздер, бізге үлгі болдыңыздар. Қазір бізде енді ұйқы келіп, біз оянып жатырмыз. Қайтадан тіріліп жатырмыз. Сол қосарымыз сол осы өнер мектебінің үлгісі. Жақсы, айтарларыңыз бар ма? Тараз, Маңғыстау апалар, қосарларыңыз бар ма? Сөз сіздерге бердік. Жаңада бәріміз деп айтасыздар ғой, тәрбие тал бесіктен деп. Сол дұрыс, жас мына еліміздің, халқымыздың бұрынғы ата салт дәстүрін ұстау үшін жас баладан өзіміздің немерелерімізден тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Солай соларды барып қалыптастырып, соны әрі қарай қолөнер, әрі қарай жас өспірімдерге соларға жалғаса береді. Бірінші сол ақлақ тәрбие, сөйлеген әдеп тәрбие, солардан бастау керек деп мен өзім солай түсінемін. Дұрыс, барлық айтқандарыңыз, қамтығанымыз жалпы осы тәрбие туралы ғой, ата салтымыздың дәстүрін дәріптеу. Жақсы, Райхан апай, бар ма айтарыңыз? Әйту керек енді осы. Жақсы. Айтып отырған әңгімелерім өте керемет, жақсы. Сүйген адамға, естіген адамға. Енді үлкен кісі бар елдерді көрдік қой, енді өзімізде шамалап әжелерді көрдік. Сонда жаңағы әжелер қолына ұстап жерген мына сірпіштеміз біздер, енді олар қоларымыз майлық. Иә, иә. Соларды ем қылатын еді, балдардың ішіне баса қояды, қолдарын сілтеді де маңдайына сипай қояды, немесе бір бешпетіне орай қояды, немесе тағы бір сондай да балдар деген кәдімгі ауырмай сол ойда жазылып іштері сондай бір жақсы болсын деп жазып кететін көретінбіз бала кезімізде. Мысалы сонда олардың қуаттарынан күшті болғаны, олардың бір керемет болғаны ғой, қасиет болғаны ғой деп ойлаймын қазір. Біздерде қазір мысалы қаншама мысалы күшіміз жұмсап жатырмыз, мысалы әрең дегенде бетің бәрі қаратып алады, дәрі береміз, ой ана майда істейді, ана майда да істейміз. Сосында аурулар деген не, сәл сәтте үф сүттен тұрып кете береді бала деген, ешқандай ауырмайды. Сол кездегі киген киімдері әлі есімізде. Осы баладастан үлкен кимешек, кәдімгі қақшиған әжелер, іштері кірдей болмайды олардың. Кәдімгі маңғазданып жүреді, әдемі болып жүреді, қолдарында білезік, сондай бір әсем әсем болып қалып қойған менің көз алдымда. Сол есімде әлі кішкентай бала кезімде болса да, алла тағала өзі сөйтіп қалдырған шығар мүмкін деп ойлаймын қазір. Осыларды айта кетсін, айта берсін деп құдайдың құдіреті күші ғой. Бәрін амалмен, бәрін есеппен жасайды алла тағаланың, ешнәрсе есепсіз емес, қайын нәрсе де құдайдан деп сөйтіп осылардың бәрін құлағымыз естіп естіп қой енді. Дұрыс. Жастарға енді не айтамыз е, сосын әжелерге көп қарасын, қасиетті жақсы ұрпақ өсіп келе жатыр. Олардың бәрі далаға кетпеу керек, олар әжелердің мойнында, олар кетіп қалған біз күнәһар боламыз, біз күнәміз. Оларды ұстап жалғастырмағанымыз үшін, оларға тәлім тәрбие бермегеніміз үшін біз жауап береміз оған, балаларымыздың кетіп барғаны үшін. Жақсы, рахмет. Бұл енді келесі сабақтарда ашып отырамыз ғой, әр тақырыпты сіздер айтып жатырсыздар, жаңағыдай қозғап жатырсыздар. Оны бір келесі сабақтарда ашып отырамыз, бір тақырыпқа тоқталып отырамыз, алла жазса деп ойлаймын. Осы жерде сөз сұрап отырған Фарида. Жаңағы әжелер мектебін осы былтырдан бері біз нетіп дайындалып жатырмыз ғой, ашамыз, жүргіземіз деп. Бұл деген Қазақстан бойынша бірінші мектеп деп ойлаймыз. Неге десең, біздің аталы жол бойынша бұл жерде кешірім өтінемін, бұл жерде сұрап жатыр, бұл қандай бағдарлама, не өткізіп жатырсыз деп жаңадан қосылған көрермендерге айтып жіберсеңіз, Фарида апай. Бұл әжелер мектебі, да? Әжелер мектебі, иә. Біз өзіміз бұрынғы әжелерімізден сол кездегі салт дәстүрден үзіліп қалғанбыз кезінде. Жас болдық, орыс тәрбиесін көрдік.
орысша оқыды. Сондықтан қазіргі уақытта өзіміздің араб болдық, орыс болдық. Енді қазіргі уақытта қазақилығымызға қайтамыз, қайтып жатырмыз. Аталы жол мектебінде қаншама сабақ алдық, осы 4-ші жыл жүрміз бе? Ең бірінші біздің жаңа дұрыстағанымыз киіміміз, киімнен бастадық. Біз осы киіммен жаңа үйге барып шеш тастамаймыз. Үйде де осы қалпында жүреміз. Барған жерімізде түгел жерде ойлы жаңа қамзолымыз, білезіктеріміз, күміс білезік, кимешегіміз, мәселеріміз біз шешпейміз. Осы қалпында жаңа үйде де жүреміз. Сонымен өзіміздің бойымызға шипа жаңағы дем түсіп жатыр деп айтамыз ғой. Сол жаңағы әшелеріміздің берген тәрбиесі қазіргі есік алдында далада, көшелерде, автобустарда болсын біздерді көріп, жастар болсын, үлкендер болсын, дүкенге кіргенің өзінде далада көрсем, орыс халқы бүйтіп бізге сәлем беріп жатыр. Соның өзі бізге бір қуат береді, бір сондай шабыт береді бар ғой, алға жылжуға, елімізді тәрбиелеуге. Жастарымызға қазір беретін тәрбиені біздер болуымыз керек. Үлкендер сол біздің қатарымыз көбеюіміз керек. Үлкендер жаңа беретін үлгісі болу керек. Әжелер есік алдында, далада әжелер біз сияқты киінген әжелер көп болса, алла жазса, жастарымыз үйренеді деп ойлаймын. Жол беру деген жоқ, қазір қалдынан қиып өтеді жастар, үлкені болсын, қайсы болсын. Жол беру дегенді жаңа қалды тәртіппен. Сол көп нәрселерден біз айырылып қалдық қой кезінде, соның бәрін қазір біз жаңғыртып жатырмыз. Өзімізден ең бірінші сөз әдебін, жаңағы киім әдебін бастап жатырмыз, қолөнер деп жатырмыз. Соның бәрін меңгеріп, бойымызға сіңіріп, жаңағы тәрбие беру үшін өзінен бастау керек қой. Соның бәрін өзімізден бастаймыз алла жазса, сол біздің ата жолының әжей мектебінен басталарды алла жазса, бұл біздің бастамамыз арманда жалғасы болады. Алла жазса болады. Рәйса да бір сөз қосады. Біздің енді осы әжейлердің бастап отырғанымыз салт дәстүрімізді дәріптеуіміз керек жастарға. Салт дәстүрімізді дәріптеп үлгі болып былай санасын оятыл керек жастардың, кәрілердің де. Қазіргі біздің кәрілеріміз өкінішке орай тойға барғанда өздерінің ұстау білмейді. Өзінің келіп отырған, жетіп отырған жасын құрметтей алмайды. Өйткені жастар сияқты шошандап билейді, жұтқандары бар арақ. Осының бәрінен тыйылу керек. Аталар да, әжелер де өздерінің жасын біліп, Құдайдан ұялып, Алладан ұялып, жастардан ұялып үлгі болу керек. Сондықтан мен осы бүкіл Қазақстан бойынша әжелерге осыны есепке алса екен деп, жөлсе екен деп ұрпақ үшін. Біздің артымыздан еріп келе жатқан ұрпағымыз қайда барады? Әжесін білмесе, атасын білмесе, адасады, азады. Осыны біз сақтап қалу үшін, ұрпақ үшін осы мектепті ашып отырмыз әжелердің. Сондықтан да сөз тастап отырмыз әжелерге, осылар әжелердің қолында ғой әлемнің тәрбиесі, баланың, әйелдің, үй, ол өзі жан үйі бір мемлекет. Сондықтан мен әжелерге үндеу салып отырмын. Әже болайық. Өте жақсы үндеу. Енді осы жерде қорытынды айтып кетейік. Бұл тікелей эфирде Астана қаласы жанында Жібек жолы ауылында ғылым мектебі басталып еді. Енді әже мектебін бастаймыз ба деп бір ұйымдастыру жұмысы жүріп жатыр. Тараздан Анаргүл апайымыз қатысып жатыр, Райхан апамыз Маңғыстаудан, тағы да Алматыдан бар үлкен әжелер, батыс шығыс, оңтүстік, солтүстік жан жақтан қосылып жатыр. Енді бұл жерде бүгінгі жай үндеу. Ертеңгі жұмасына бір рет пе осындай бір тікелей эфир шығып отырады. Сұрақтарыңыз болса, қандай да ұсыныстарыңыз болса, осылай істесе осылай болады екен деген сияқты. Енді шын айту керек, далада жүрсең әже көрмейсің, немересімен кетіп барады, қыз шешесі ма, туысы ма, кім екенін білмейсің. Ал ерекше жаңағыдай басына кимешек киген
осындай әжелерді көрсең, бір рахаттан қаласың. Көбінесе жастар болсын, қайсы болсын, осындай әжелерді көргенде бір разы болып қалады да, өзіміздің әжемізді еске түсірдіңіздер деп рахметін айтып жатады. Осындай жастарға үлгі, үндемей үлгі көрсеткен әжелер көбірек болсын. Қазір енді көбінесе салт-дәстүрмен жүріп отыр ғой, киім киетті, сосын шешіп тастайды, тырнақтарын бояйды, көздерін бояйды. Мұнда бояусыз әжелердің, қараңыздаршы, беттері нұр шашып тұр. Мүмкін тікелей неден көріп тұрған шығар. Осындай әжелеріміз көп болсын. Алла тағала қуат беретін ертеңгі ұрпақтарға, немерелерге. Осы бастауымыз енді бүгінгі енді жалғасын табады деп ойлаймын. Сұрақтар бар ма? Халықтар қосылып жатыр, 94 лайк болды бізде. 94 адам көріп біздерге андай жүрекшелі біл басқан. Сондықтан жалғастыра берейік, жаңадан қосылған адамдар бар. Ал, айта беріңіздер әжем. Ал, енді қосарларыңыз бар ма тағы? Енді сол, енді мен айтып отырғаным сол, біздің әжелеріміз жастармен жарыспаса екен. Дұрыс. Жастар сияқты киінбей қойса екен, шарбал мына, жаланбас жүрмей, мұстан кемпір сияқты. Әжелеріміз әже болса екен де. Бұл жан айқай қазақ еліне. Иә, енді осы тақырыпқа шалбар киюдің қандай қауіпі бар әйел адамға, әр неге салаға тоқтай кетеміз. Осындай нені ғылыми түрінде айтамыз. Өзіміздің басымыздан өткен тәжірибені айтамыз. Бұл да енді біз 4 жыл болды, осы отырғандардың әрқайсына 3-4 жыл осылай киініп, өзімізге тәжірибе өткізіп жатқанымызға. Сондықтан біз оның жақсылығын көріп тұрмыз. Деніңізге саулық алып жатсыз. Деніңіз сау. 4 жыл ешқандай дәрігерге бармаймыз, тексермейміз. Ден сауым жақсы болғасын. Дәрінде ештемені керек қылмаймыз. Міне, әр қайсың соны айта аласыз, иә? Міне, апайлар сіздер де айта аласыз ғой. Айтайын міне. Ал, міне, мен келінім Қызылордадан. Маған келмейді, сіз бір дәрі ішпейсіз дейді. Оның әжесі 70-ге келді, доктор, дәрі ішетін сол. Сондықтан міне, Құдайға шүкір, 68 жасқа келдім. Дәріден дәрі ішпеймін. Бітеді несі аруақ қыссайын, аруақ қысады, аруақ көтеріп жүрміз, аруақ ата жыл болғасын. Мен ана дейм. Әлі әуле суларға барып, сол сүйіп тазарып келеміз. Көз тіл болады. Сол енді үндеу салатырым, сосын үндеуі қосылса екен дейміз. Әжелеріміз оянса. Әжелеріміз оянса. Қазіргі жастар деген білімді, сауатты ғой, ғылымға бай. Соларды жетелеу үшін. Иә, сол жетелуге бізге әжелер көбеюіміз керек. Осы киімешек киіп жүрген әжелер көбейсе, ертең ұрпағымыз жақсы болады. Менің немерем 5 жаста әже айтады, мен үйретемін ғой. Қыз бала. Thank you.